2020-да тұңғыш рет ұстаз Моби Фест байқауы өтті. Бұл байқаудың өтуіне қалалық білім бөлімі мен жастар бастамаларын дамыту орталығы ұйытқы болды. Бір ай көлемінде жарияланған бенероликтер байқауына барлығы 10-ға жуық ұстаз қатысты. 14-ші қыркүйек пен 14-ші қазан аралығында ұстаздар арасында ұстаз Моби Фест бір байқауы өткізілді. Байқауға 10 ұстаз қатысып, 30-ға жуық бейнероликтер әзірленді. Бейнероликтерге өз бағасын беру үшін 8 адамнан құралған комиссия мүшесі құрылды. Өз ісін жақсы көретін ұстаз кез келген тақырыпты кеңінен қозғап, оны өз аудиториясына жеткізе алар анық. Сондай ұстаздардың бірі қазіргі таңда ең өзекті болып отырған мәселе – нашақорлық, ішімдікке салыну тақырыбын өз бейне жазбасы арқылы жеткізді. Нәтижесінде үздік деген үш жұмыс іріктелініп алынып, оның ішінде Абай Құнанбаев атындағы нөмірі 2-ші мектептің ұстазы Айдана Ермекбаева 1-ші орынға лайық деп танылды. Барлық қатысушылар алғыс хатпен марапатталса, жеңімпаздарға ақшалай сертификаттар салтанатты түрде табыс етілді.